Assalamu alaikum қадірменді телекөрермендер, тікелей эфирде маңызды мәселе. Бүгінгі біздің көтеретін тақырыбымыз бір ерекше тақырып. Емделу, тегін емделу, оның жолы қандай, қайда баруым керек, кез келген емді тегін ала алам ба, неге мен тегін емдел алмай жүрмін, есіпі төлеу дегеніміз не, сонда медсақтандыруға мен ақша аударуым керек пе? Дәл осындай сан сауал халықтың арасында өріп жүр. Иә, мемлекет тарапынан тегін емделуге мүмкіндікті берді. Әр адам өз денсаулығын күту үшін, сақтау үшін, тегін емделуі үшін белгілі бір дәрежеде жарна аудару керек. Иә, ол қандай жарна, ауылдағыларға, қаладағыларға қандай айырмашылығы бар деген сияқты сұрақтар бүгінгі тікелей эфирімізде талқыланады. Ең бастысы тегін емделудің жолдарын түсіндіріп бермекпіз. Сондықтан да білікті маманды студиямызға қонаққа шақырып отырмыз. Өздеріңізбен таныстырып өтейін. Біздің көрермендеріміз сіз жақсы біледі. Бұған дейін талай орыс тілді эфирге келдіңіз, Серікхан Барбаев бауырымыздың эфиріне. Тағы бір таныстырып өтейін. Жоғарғы дәрежелі дәрігер, оторинолог Мая Өтегенқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Енді тегін емделу десе бәріміздің бір қазір тұра қалып емделгіміз келеді. Жаңа біреуіміздің тісіміз ауырады, біреуіміздің басымыз ауырады. Қазіргі таңда байқап жүрміз, буын аурулары мен көз аурулары өте көп деңгейде өршіп кеткен, қант диабеті де өсіп кеткен, жүрек аурулары мысалы ол да үдеп бара жатыр. Осының барлығынан зардап шегіп жатқан көрермендеріміз алдағы уақытта хабарласа жатыр. Осының барлығына емделуге мүмкіндік бар ма? Тегін емделу деп жатырмын ғой жаңадан бері. Осы тегін емделуге не жатады? Бүткіл ауруымызды тегін емделе аламыз ба? Жолғандай соны бір ашып түсіндіріп алайықшы. Әрине, тегін емделу деген Қазақстанда, мысалы үшін, көп хроникалық ауру, мысалы үшін, созылмалы ауруларда олар тегін емделе алады пациенттер. Оған, мысалы үшін, определенная группа людей. Есть определенная группа людей, которые получают бесплатную медицинскую помощь, за которую оплачивает государство. Мемлекет төлейді оларға. Мысал үшін, ол балдар 18 жасқа дейін, және де екіқабат әйелдер, сосын пенсионерлер, сосын инвалидтер, бірінші, екінші группалы инвалидтер, сосын военнослужащилар, милиция қызметкерлері, және де тағы бір группалары бар. Қалған кісілер, жұмыс істейтін кісілер, мысал үшін, которые работают, они должны переводить жарна дейміз, соны аудару керек, ай сайын. Ай сайын аударылу керек. Бірақ олар, мысал үшін, әр адам ауырған кезінде экстерный көмек бар. Жаңа сіз айтқан кісілер ешқандай жарна аудармайды. Олар жарна аудармайды. Негізі біз Қазақстан бойынша, мысал үшін, 18 миллион адам болсақ, оның ішіндегі 10 миллионнан астам адамға жарнаны мемлекет аударады. Жұмыс істейтін адамның саны ол аздау. Өйткені оның ішінде жұмыс істейтін адамдардың өзі саны бір 5 миллиондай болса, қалғандары өздері төлейтін адамдар. Олар жұмыс істемейтін адамдар. Самозанятый дейді ғой, өзі жұмыс істемейтін адамдар. Самозаняттылар, иә. Ол самозаняттар, ол ешқандай ешерде тіркелмеген, ол өзі жарна төлеу керек. Енді былайша жалпылама айтқан кезде жарнаны төлесе болды, басқа емделудің барлығы тегін болады. Тек қана бұл жердегі мәселе жаңағы айтқан жарна аудару, иә? Бұл жерде де қаладағы тұрақты тіркеуі бар, және ауылдағы тұрақты тіркеуі бар деп екіге бөлінеді жарнаның өзі, иә? Ауылдағылардың төлемі 400 теңгенің айналасында, 1500 теңгеге шама. Қаладағылар бір айлық есептік көрсеткіші 2591 ма, 17 ма сонда? Оның точно өзінің ФОМСтың жаңа сайты бар, сайтына кірсеңіз, соның ішінде, мысал үшін, қалай төлейм, қанша төлейм, соның үшін точно цифраны көрсетеді. Бірақ, Каспи банкында аударымы бар, ол жерде де, мысал үшін, сөз прямой төлесеңіз болады, мысал үшін, как самозанятый человек или как плательщик ИП, барлығы бұл бөлінген. Бәрекелді. Бұл жердегі ең басты мәселе емделуіне жаңағы бір үлкен мөлшерді айты ала берек, бір 2,5 мың теңге, ауылды жердегілер 1500 теңгенің айналасында ай сайын төлеп отырса болды, тегін емдел алады, барлық түрге. Бұл мынандай мәселе, қараңыз. Біз айтамыз, дәрігерлік көмек сендерде мүмкіндік бар. Врач общей практики на месте оказывает вам первую медицинскую помощь. Любой давление көтерілген кезде, болмаса травма болса, болмаса қандай бір жағдай болса, экстерный түрде ол тегін бөлінеді. Ол сіз аппендис болсаңыз, я болмаса травма, я болмаса ДТП, қандай бір жағдай болса, экстерный случай тегін государство төлейді оған, мемлекет төлейді. ал мына жерде плановый деген помощь бар. Плановый помощь, мысалы үшін, егер сізде холецистит, ішінде тас болса, почкада тас болса, я болмаса сосударыңызға склерозию терапия жасайды қазір. Оның барлығы плановый помощьқа жатады. Адамды дайындап, көзге де, мысалы үшін, көзге де адамды дайындайды, анализдерін алады, дәрігер қарайды, қандай мүмкіншілік керек, қандай операция керек, ол ВКК-мен жазылып, мына сондай бір диагноз қойылады. Диагноз қойылған кезде жаңағы пациентке уже дайындай бастайды. Сол кезде пациентті егер де жарна төлеп фомстамына регистрация жасалынбаған болса, ол көмек берілмейді оған. Оны әріден білу керек. 2500 теңге ол көп ақша емес. Мысалы үшін, ауырған кезімізде, бізге пациенттер келген кезде мен де айтатынмын, түсіндіріп айтатынмын. Өйткені әр адамға түсіндіру керек. Ол жаппай төле десең, адамдар құбыла бастайды. Айтады, неге мен төлеймін, мемлекет неге бермейді? Бірақ 2500 теңге, егер сіз любой частный центрге барсаңыз, мысалы үшін консультация, бір специалистің консультациясы кемі 5000 теңге. Кемі 5000 теңге. Содан кейін анализ тапсырасы, содан кейін УЗИ бар, ЭКГ-сі бар, одан кейін МРТ, КТ, басқа қаншама исследованиялар бар. Оларға төлеу үшін соншалықты көп ақша кетеді. Мен айтамын, сіз КТ ала аласыз, мысалы үшін. КТ сізге қажет. Егер қажет болса, онда 2500 теңгені қосыңыз, мына мысалы жылдықта да. Сол бір КТ-нің ақшасы шықпайды. Өз денсаулығыңа ол керек қажет зат. Біз айтатынбыз, мемлекет өз тарабынан соншалықты адамға тегін ақша береді, тегін төлейді, тегін медициналық көмек көрсетіледі оларға. Ол кісілер, мысалы үшін, бір только жүректің ауруына бір адам 4-5 дәрі алады, тегін. Ол басқа шет мемлекетте ондай практика өте аз. Сондай бір адам, мысалы үшін, мен де таңғаламын, менде де сондай туыстарым бар, олар сахарный диабет бар, артериальный гипертензия бар, содан кейін ишемическая болезнь сердца бар. Ол жаңағы инсулин алады, укол салатын тегін. Одан кейін жаңағы жүрекке дәріні алады, одан кейін давление түсіретін дәріні алады. Оны мемлекет тегін беріледі. Инсулин деп қалдыңыз, соның өзін бір атап өтуге болады екен. Әлемде өзі үш-ақ мемлекет бар екен, инсулинді тегін халыққа ауыратын адамдарға тарататын. Соның ішінде осы Қазақстан тұр. Көптеген мемлекеттерде ол ақылы. Ешқандай. Мысалы, айына барып кәдімгі аппаратын, жаңағы тексеретін аппаратын, жаңағы инсулинін ай сайын алып отыратын. Мысалы, 2 айда, 3 айда бір алып отырады. Оның өзі егер сатып алатын болса үлкен қаражат. Өте ақшасы қаражат көп жұмсалынады. Қазір мен ойлаймын, адамдар түсіне бастады. Өйткені кейбір жерлерде, мысалы үшін, осы аталған кісілерге тегін экстерный емдеуді бар. Ол ешқандай ақша төлемейді оған. Бірақ қазір мынандай басқа мәселе туындап тұр. Кейбір частный центрлер емдедік деп көп нәрсе жазып жатыр да оған. Бірақ ол қазір тексеріліп бақыланып жатыр. Қалай оны жаңағыдай бақылау керек деп. Мысалы үшін, бізде сіз білесіз, цифровая платформа жа Дамумед деген приложение бар. Соның ішінде әр адам қадағалау керек. Өйткені, мысалы үшін, ФОМС өз тарапынан организацияға ақша төлейді. Сен емделгенің үшін, мысалы үшін, ол сен тегін алмайсың, ол медициналық көмекті. Ол саған тегін жасалынбайды. Ол үшін мемлекет төлейді. Мемлекеттік ақша болғандықтан, әр адам, мысалы үшін, біз қазір осындай заманға келіп отырмыз ғой. Бұрын Маргарет Тэтчер айтатын, мемлекетте ақша жоқ. Ол бүкіл ақша, ол халықтың төлеген налог, сол ақша. Ол салық болғандықтан, ол біздің ақша болғандықтан. Біз, әр адамның өзінің міндеті деп ойлаймын, қадағалау керек. Сол қадағалау арқылы, мысалы үшін, әр адам, мысалы үшін, Дамумедте көрінеді. Қанша рет мен бардым, қандай көмек алдым. Сол кезде, егер сен Дамумедті ашып көрсең, ол жерде жазылса, мынасың, сен келдің, үйттің, мынандай көмек алды, ол көп кей кезде алмады. Онда көмек алынбаған. Сондай анықталған кезде ФОМС барып тексеріп, ол үшін штраф салынады организацияға. Енді кіреді, оны мемлекеттік организация жасамайды. Мемлекеттік болсын, частный болсын, ол разницы нету. Дамумедті үнемі бақылап отырудың да үлкен пайдасы бар екен ғой осындай. Әр адамға. Сондай мүмкіншілік бар ғой енді. Сен Дамумедке кірсең, мысалы үшін, біз Каспи KZ қазір көріп отырмыз приложение, керемет приложение. Еш жерге барудың қажет жоқ. Бәрін үйіне әкеп береді. Өте тиімді жына пайдалы. Ал медициналық тұрғыда Дамумед соның баламасы? Соның баламасы, иә. Сен жазылу үшін, дәрігерге бару үшін, көру үшін, қай жерде қаншалықты дәрігер бар, қандай дәрігер, соның ішінен көрсең де болады. Және де қызметің саған атқарылды ма? Я болмаса, мен барып, ол жерге жазасын, Дамумедтің ішіне жазасын. Сен доволен ты или недоволен организация? Қызмет, саған берген қызметіңмен сен қанағаттанбадың ба? Ол керек нәрсе. Өйткені қазір цифровой, мир цифровой заман өтіп отырмыз. Ол да дұрыс. Өйткені біз әр саладан біз қадағалы отыруымыз керек. Енді жаңа мына жерде көрермендерімізге бір нақтылап түсіндіре кетсем деп отырмын. Бұған дейінгі бағдарламада жаңағы алдын ала жарна төлеу деген мәселені айттық қой. Енді неге жарна төлеуің керек деген нәрсеге бір анықтама бере кетсек деп отырмын. Мысалы, ең бір тиімді жолы бар екен. Егер бүгін мен медсақтандыруға, яғни медициналық сақтандыруға жарна аудармасам, ертең бір жерім, мысалы, бір сырқаттанып қалып, мен емделейін десем, сіз сақтандырылмағансыз деп шығады, иә? Ол кезде ол кісіге қандай жағдай болса да қызмет көрсетілмейді. Қызмет көрсетілмейді. Егер дәл осындай жағдай болмасын десеңіз, алдын ала медсақтандыруға жарна аударып отыру керек. Ең тиімді жолын айта кетейін, ЕСП дейді, единый совокупный платеж. Жаңа бірыңғай бюджеті дейді, бірыңғай жиынтық төлем. Егер сіз ай сайын бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 2917 теңге көлемінде сіз ЕСП төлеп отыратын болсаңыз, сізге зейнетақы қорыңызға 30-40%, мемлекеттік сақтандыруға 30%, және медициналық сақтандыруға тағы бір бөлігі, одан кейін жеке бас салығына бір бөлігі аударылады. Яғни 10-20-30-40% салықты аударып отырады. Сонда сіз ЕСП бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде жарна аудару арқылы зейнетақыңызға қаражат аудара аласыз, медициналық сақтандыруға тіркеуге тұра аласыз, және мемлекеттің жаңағы сақтандыруына жарнаңызды аудара аласыз, және жеке бас салығын, яғни сіздің статусыңызды анықтайсыз. Бір мемлекеттің мүшесі екендігіңізді, өзіңіздің өзіңіз жұмыспен қамтып отырған адам ретінде өзіңіздің статусыңызды анықтай аласыз. Сондықтан да бұл жаңағы бір оқпен екі қоянды атты дейді ғой, бұл енді бір оқпен төрт қоянды атумен тең жағдай. Сондықтан да ЕСП төлеп отыратын болсаңыздар, жаңағы проблеманың барлығын алдын аласыздар. Ескерте кететін бір жағдай, бұл ЕСП дегеніміз алдағы айларға төлем жасай аласыз, ал өтіп кеткен ай үшін төлем жасай алмайсыз. Өтіп кеткен ай үшін әр қайсысына жеке-жеке төлеп отыру керек болады. Ол кезде сіз әжептәуір шығынға толасыз. Тек қана бір ғана медициналық сақтандырудың өзіне сол бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде жарнаны аударуға тура келеді. Сондықтан да осы бір мәселені ескеретін болсаңыздар, жаңа қазіргі екінші деңгейлі банктердің қосымшаларында оның барлығына жаңағы платеж дегеніне кіресіздер, ЕСП деп жазсаңыздар бәрінде шығады, төлеуге мүмкіндіктеріңіз бар. Осыны ескерсеңіздер, барлығы жақсы болады. Бізге WhatsApp-та келген сұрақтар бар екен, соны оқып жіберсем былай дейді. Саламатсыздар ма, мен жұмыссызбын. Менде медстраховка жоқ дейді. Поликлиникаға барсам, өткен жылдарға ақша сұрап жатыр. Бұл қаншалықты рас? Немесе осы жылдағыдан бастап төлесем болама дейді. ФОМСта негізі ол жыл сайын төлену керек, ол ана жылға да төлеу керек. Ол сондай жағдай. Бізде сонда столкнулись с этим, что если не платить за прошлый год, то этот год тоже, оказывается, не считается. Потому что это как накопительная система. Ол жаңағыдай төліп тұру керек жыл сайын. И, мысалы үшін, егер сіз ана жылға төлемесеңіз, бұл жылда өтпей қалуыңыз мүмкін. Осыны мен толықтыра кетсем, жалпы медициналық сақтандыру бойынша жарна аудару бір жылға төлем жасалады. Яғни, сіз бұған дейін ешқандай тіркеу жасамадыңыз, дәл қазір осы ақпанда, келесі ақпанға дейінгі жарнаны аударасыз. Яғни, келесі ақпанға дейін сізде 12 ай болады, бір жыл деп есептеледі. Яғни, 2021 жылдың қаңтарынан емес, ақпаннан бастап төлейсіз. Сонда сізде бір жылғы сақтандыру жасалады. Одан кейін арғарай жалғастыра бересіз. Енді есептейсіз, сіз ЕСП төлеп, жаңағы 4 қойында атып алған жоқсыз. Мәселен, сіз енді әр айға медициналық сақтандыруға жарна аударып отырасыз. Яғни, қазір қалалы жерде болатын болса, 2975 теңге медициналық сақтандыруға ай сайын аударып отырасыз. Сондықтан да сіз келесі жылға толық емес, тек қана соңғы бүгіннен бастап келесі 12 айға аударып шықсаңыз, аударып болдым деген сәтте міндетті түрде сіз сақтандырылған болып шығасыз. Өйткені бірақ минуттың ішінде сақтандырылған болып шыға келесіз. Енді қараңызшы, біз медициналық сақтандыруға жарна төлеп келе жатырмыз да бір ай төлей алмай қалдық. Немесе ұмытып кеттік енді. Бір айдың басы өтіп кетті, соңына қарай. Қазір төлесеңіз, қазір көрінеді. Көрінеді. Бірақ қанша айға дейін бастапқыда болды ғой былтырлары. Соңғы төлемнен кейін 3 айға дейін ол кісі тегін емделе алады, ол сақтандырылған болып тұрады деп. Қазір де сол система ма, әлде өзгеріс бар ма? Оны білмейді екенмін. Егер де төлемей қалса, онда сақтандырылмаған болады. Сақтандырылмаған болады. Ал қазір төлесеңіз, қазір сақтандырылған болады. Misal üçün, eğer o 3 ay жаңағыдай төлеп 3 ay өткеннен кейін, eğer көріп тұрса, ол бәрібір долг болып тұра береді. Ол ақшаны кешпейді ғой. 3 айға шейін әйтеуір көмек көрсетіледі сізге, бірақ 4 ай барсаңыз, бәрібір сол 3 ай төлеу керексіз. Сондықтан бәрібір төленетін ақша ол. Бәрекелді. Тістергеріне тегіненделуге мәселесін айттық. Мысалы, мен дейді, давление және сахар бойынша учетта тұрамын. Біздерге тегін емделу болады ма дейді? Әрине болады, әрине болады. Бұл созылмалы аурулар, пациенттер, ол кісілерге мысалы үшін өте жақсы қадағалап қарау керек. Жылына 2 рет олар диспансеризацияда, я болмаса минимум 1 диспансеризация өтіп, дневный стационар болсын, я болмаса қандай бір дәрілер тегін ол мүмкіншілік бар, алу керек ол кісілер. Және врач общей практик өзі негізі бармаяқ звондайды медсестралар. Келіңіз, мынандай-мынандай, сіздің дәріңіз бар, я болмаса жағдайыңыз қалай, я болмаса осы айда сіз келіп диспансеризация жасайық. Диспансеризация дегеніміз ол дәрігердің қарауы, давлениесін өлшеу, сахарный анализдер алуы, и тегін дәріге керек пе, керек емес соны көруі. Бәрекелді. Учетта тұрса міндетті түрде. Бәрекелді. Сәлеметсіздер ме дейді, кесір тілігін жасау тегін бе дейді Түркістан қаласынан? Кесаревый жасау. Иә, плановый. Плановый кесаревый бесплатно, әрине бесплатно. Содан кейін тағы бір сұрақ бар екен, артынша. Егер сіз жарына төлесеңіз, плановая помощь тегін көрсетілу керек сізге. Больницаға жатып, больницаға дайындау алдын, оның барлығы негізі тегін болу керек. Бүкіл анализдер, келіп жатқан анализдер, ішінен 1-2 анализ ғана мүмкін, өз ақшаңыздан төлеуіңіз мүмкін. Мысалы, пәлінсіклікенде жоқ анализдер. Бірақ қалған анализдер, консультация специалиста, КТ, болмаса тағы да УЗИ-лар, ол кіреді, фомстың несіне кіреді. Артынша бір сұрақ, кесарь тілігімен босанғаннан кейін ол кісіге жаңағы кесарь тілігін жасатқандығы себепті мемлекеттен көмек ақша беріледі екен дейді, сол рас па дейді? Ол ауыр түр болса, сіз декретіне аласыз, декретіне ақшаңыз бөлінеді сізге. И кішкене жаңағыдай, егер ауыр түрде болса, тағы да қосымша сізге декретіне күндер беріледі. Декретіне күндер беріледі. А бұлай ақша бөлінетін, оны білмеймін, оны ГЦВБ-ден сұрау көріп. Мен білем, что біз отдельный тағы қосымша күндер береміз, демалу үшін. Сіз, мысалы үшін, больничінде 3 ай емес, одан сәл көбірек беріледі. Бұлай дейді, менде медстраховка жоқ. Менің аяғыма лазерный операция істеу қажет еді дейді. Оған үлкен сума сұрап жатыр. Егер мен бүгін медстраховканы ашсам, маған тегін операция жасалына ма дейді? Сізде специалист болу керек. Қай специалистке барасыз? Егер сол специалист бар болып, жаңағыда ФОМС оған көмек тіркеуде бар болса, ол организация. Сіз айтасыз бар. Мен, мысалы үшін, вот ФОМС арқылы жүргізем. Иә, ол кезде мүмкіншілік бар. Бізде, например, сосудистый хирургия, центральная горбольница, вот есть, бывшее управление президента. Сол жерде сосудистый хирургия бар. Ол кісілер көрсетеді сонда көмекті. Бірақ ол кезде сіз жаңағыда бересіз ғой, порталға қойылады. Портал арқылы жасалынады. Яғни бұл кісіге поликлиникаға барып тіркеліп, медсақтандыруын аударып. Негізі бірінші специалист. Жаңағыда қай специалистке бардыңыз, сол специалист, егер мен операция жасаймын, сол специалист консультативный лист беру керек. Бұны сен саған мынандай операция қажет. Содан кейін сен соны аласың да поликлиникаға барасың. Поликлиник көреді жаңағы кодпен бору, операция кодын жазып көреді. Кодпен тексеріледі. Ол жаңа кірема, кірмейма. Және де осы организация кірема, кірмейма. Мүмкіншілік бар ма, жоқ па? Яғни біз емханаға бармай тұрып, сол жасайтын аурухананың маманынан, сіз қалай жасайсыз, немен жасайсыз кәдімгі? Консультативный заключение. Иә, анықтама береді, сол қағазбен поликлиникаға көрсететін болсақ, ол арқылы, яғни медсақтандырумен тегін портал арқылы тегін емделуге болады, соны айтып бере алады. Және де ол уақыт сөз, мысалы үшін уақыт болады. Кейбір операциялар, высокотехнологичный операция дейміз, мысалы көзге, ол кісілер, мысалы үшін 8 айдан күтіп атқан кездер болды. Өйткені очередь сондай. Өйткені бірақ, например, центральный регион бірақ жасайды. Бірақ қазір көбейіп жатыр ғой. Частный центрлер көбейіп жатыр. Сол жерден қазір жасатуға болады, мүмкіндік туып жатыр. Бәрекелді. Ол кісіге жаңағы қалайда сол қағазды алып, емханаға барып көрсету керек. Бірақ сосын ойлаңыз, ол мүмкін маған керек па, я керек емес пе, қайдан біледі? Егер ол дәрігерге бармаса, ауруханаға бармаса, қайдан біліп отыр ол? Мүмкін өзі ойлап тұрған шығар, маған операция керек деп жаңағыда. Саған операция жасап, басқа біреулерді не істеп алуы да мүмкін? Ол бірінші жаңа, сіз дұрыс айтып, емханаға барып, хотя бы хирург көріп беру, ел болмаса хотя бы врач общей практика көріп берсе, ол тегін көрсетіледі. Бәрекелді. негізі енді жалпы медициналық сақтандыру дегеніміз сол бір халықтан жиналатын үлкен фонд қой бұл. Сонымен мысалы үлкен оталарға біздің шамамыз келмеу мүмкін. Медсақтандырумен порталға отырып, соны тегін жасап беруге жасалып жатқан бір мүмкіндік. Сондықтан да мүмкін ол кісінің аяғын тегін емдетуге мүмкіншілігі бар. Бірақ соны барып емханасынан сұрап алу керек. Өз бетінен шешім қабылдамау керек деп ойлаймын енді. Фомстың негізі ақша төлейтін, жиналатын ақшасы ол кейбір оталарға, я болмаса кейбір пациенттер, реанимация жасатын пациенттерге негізі ол көп емес ол ақша деп, сол көп емес ақша деп саналады. Өйткені любой реанимацион ауру болсын, крупный ауруханалар, олар пациентке көп жаңағыдай әрекет, көп жұмыс жұмсайды, көп ақша жұмсайды. Өйткені күнделікті жаңағы перевязочный материал, трубки, интубацион трубки, тағы бір нәрселер көп ақша жұмсалынады. Жаңағы сіз айтқан тегін емделетін санатқа ауған соғысының ардагерлері кіре ме? Өйткені ауған соғысының ардагерлері қашан тегін емделеді деген сұрақ бар екен. Енді олар прям инвалид войны дегенге, они же не приравнены к инвалидам Великой Отечественной войны. Олар оған кірмеген. Бірақ ауған соғысының ардагерлерін жыл сайын поликлиника обычно шақырады. Өзінің тіркеуде болған адамдарын шақырып, ол кісілерге тегін көмек көрсетіп, специалистерге көрсетіп, жаңағыдай сыйын көрсетіп, ондай жасайды. День открытых дверей для воинов афганцев деген жасалынады. Сол кісілерді уже ол қайпы... Мысалы же, видите, территориальный принцип в чем хорош. Поликлиника медицинасы барған кезде ол біледі, кім қай жерде менде қандай адам бар. Я болмаса инвалид Великой Отечественной войны, я болмаса жататын адам, я болмаса афганец, я болмаса жаңа мама многодетная, я болмаса мама, которая вот одна живет. Ол бәрін біліп отыру керек, негізі. Бәрекелді. Мынандай бір сұрақ бар екен? Саламатсыз ба дейді, менің сұрағым еш жерде жұмыс жасамайды, есіпі төлейтінде шамасы жоқ, сол кісілер не істеу керек, ол кісілерді тегін қарамай ма, мүлдем жағдайлары жоқ дейді. Ол кісілер жаңағы неге барып должны центр занятости устроиться безработный, да, как безработный зарегистрируется, безработныйға мемлекет төлейді. Сіздер әр өңірде, әр облыста, әр ауданда жұмыспен қамту орталығы деген ұйым бар. Сол жерге баратын болсаңыздар, жұмыссыз деген статусты 3 күннің ішінде береді. Егер мүмкіншілігіңіз болып жатса, компьютерге барып, еңбек.kz сайтына кіріп, жұмыссызбын деп тіркелетін болсаңыз, 3 күннің ішінде жұмыссыз статусын аласыз. Жұмыссыз статусын алғаннан кейін сіз 1 жылға дейін сіздің есіпіңізді, медсақтандыруыңызды, зейнетақыңызды, тағы төлемдердің барлығын мемлекет аударып отырады. Және жұмыссызбын деп отырсыз ғой. Сол жерде мемлекет тарапынан сізге жұмыстарды ұсынады. Егер белгілі бір мамандығыңыз болатын болса, өзіңіздің характеристикаңызды, мінездемеңізді, түйіндемеңізді жақсылап толтыратын болсаңыз, айлығыңызды көрсететін болсаңыз, міндетті түрде сізге 3 күннің ішінде басқа да мекемелерден ұсыныс түседі. Және сол жерден өзіңіздің мамандығыңызға сай жұмысты да тауып алуға мүмкіндігіңіз бар. Осындай да мүмкіншіліктер бар. Мүмкін білмесеңіз, еңбек.kz дейтін сайтқа ұялы телефоныңызбен қазір кіріп көрсеңіз мүмкіндік бар. Онымен қоса қазір Егов Мобайл дейтін ұялы қосымша бар. Соның ішінде еңбек биржасы деген арнайы қосымша бар. Сол арқылы да жаңағы тіркеуді жасай бересіз. Бұл ақпарат пайдалы болды деп ойлаймыз. Саламатсыздар ма? Менің сұрағым Фомсқа ашылғалы ақша аударудамыз дейді. Ешқандай көмек алған жоқпын. Енді сол қаражатты санаториялық емге жұмсауға қарастырылған ба деген сұрақ бар екен. Жоқ. Санаторияға ем дейтін өзінің категориясы бар. Пациенттер, қандай пациенттер категорияға жатады, сол кісілер ала алады. Біз егер де жаңағы денсаулығы жақсы жұмыс істейтін адам болса, ол санатория қолдана алмайды. Яғни мүгедектігі бар, бірінші, екінші, үшінші деңгейдегі адамдар ала алады, иә? Анықтамасы бар адамдар. Бірінші, екінші. Бірінші, екінші. Бірінші, екінші. Сол кісілер ала алады. Иә, мына сұраққа байланысты толықтыра кететін дүние міне, Майя ханым айтып отыр. Бірінші, екінші деңгейдегі мүгедектігі бар адамдар болса, жылына 1 рет санаториялық емдеуге жатқызуға болады. Емделуге мүмкіндіктеріңіз бар. Және балдар. Балалар. Бізге берілген уақытты өз мәресіне жетіп қалған екен, біраз сұрақтарды айтып үлгердік. Енді дәл осы тақырыпқа байланысты қорытынды жасасаңыз. Барып өзіміздің емімізді, ойдағыда ем шараларды алу үшін бізнен ескеруіміз керек. Қандай бір халық айтар кеңесіңіз бар? Енді мен ойлаймын, халық қазір өте білімді. Көп интернет оқиды. Жаңағыдай менде мынандай ауру, менде мынандай ауру, ол мына миларында кей кезде көп сұрақтар туындайды. Өйткені бізде болезнь третьего курса деген болатын медицина саласында. Оқыған кезінде сен бүкіл ауруды оқыған кезінде ойлайсың, менде де осы бар шығар деп. Сондықтан дайындалмаған адам ол интернеттен оқыған кезінде көп ойға түсіп кетеді. Егер сіз көмек алам десеңіз, бәрібір дәрігерге барып ұсынысын көріну керек. Және де қорқпау керек. Өзінің қандай, мысал үшін қазір көмек, бізде өте үлкен көмек, негізі гарантированный объем бесплатной медицинской помощи көп нәрсені құрайды. Мысал үшін онкотест бар, жаңағыдай жыл сайын өткізетін бізде бесплатный тестирование өткізеді, сахарный диабет, холестеринге, және де әйелдер маммография өтеді, және де рак шеки, матки деген өн өтеді, рак толстой кишки деген тегін өткізіледі, скрининг өткізіледі. Хотя бы соны барып алыңыз. Мен ойлайым, өз денсаулығына уақыт сәлде болса бөлу керек. Бәрекелді. Және мен айтатыным, біз шекер азайтуымыз керек, шекер жемеуіміз керек. Қазірден жастан бастап... Ақ у деп айтады екен ғой оны, иә? Белый ят деп айтады екен. Шекер ол ең зиянды, бізге ағзаға зиянды нәрсе. Бәрекелді. Тәтті нәрсенің қанттың орнын балмен ауыстырайық, бал деген пайдалы бар. Е болмаса, сухофрукты бар. Е, сондай. Осындай маманың кеңестері сіздерге пайдалы болды деген ойдамыз. Жалпы тегін емделуге байланысты қанша сұраққа біз жауап бердік, талай кеңестерді айттық. Шешілмей жүрген, кейбір адамдарға бір мәселе болып жүрген дүниелерді түсіндіріп бердік деп ойлаймыз. Бүгінге осы, келесіде жүздескенше аман сау болыңыздар.